Halalay Ақсуат Тарбағатай етегінде, баяғы қалың Найман мекеніңде, жыртпаса намысыңды ер қабанбай жоңғардың кетермедің жетегінде. Көріңде Биборанбай билік айтқан дарабоз жиені бар нөкерінде. Ерліген Хантұғастың мойындаған қатаған басым беріп кетерінде. Көктегі күнмен бірдей бір жүрек бар жердегі Жолымбеттің жетеуінде. Сасамди шарапатты жан болыпты шайқалмас шын жүзінен өтерінде. Ырғызбай жан мен тәннің шипагері танылған қазақ түгіл шетелінде. Тулаған ту түбінде Қазымбеттің ұрпағы болсам артқа кетемін бе? Ассалаумағалейкум ағайындар, көретін бауырындай бөтенінде. Алла деп алдарыңа ринат келді, айтыстың ақ байрағын көтеруге бай. Хаlalay жиналып халқым құралсаң, сөйледіп бізге ұйғарсаң, сайрасын енді қызыл тілі төріңі бұлдай шығарсаң, арқаланып та көрейін алақаныңды ұралсаң. Айтысы болса айтысып, тартысы болса тартысып, көңіліңде елім қайтайын жаздың күнінде шалқытып. Аягөз болып арқырап, сынтасың болып жарқырап, өзендей өлең тулатсам тауларда кетер ай қалтырап, маңдайдан терді шылқытсам таңдаймен тілім ай балқымақ. Бетімнен желің сүйгендей, кеудемен нұрын үйгендей, ел тұрса өтем сыныңнан есі жоқтарға иленбей, топтан да торай бермеген қамзабаттаған жирендей айдайы. Әй мынау не туысың, не танысың, біреуге қатты ұқсайды бет ауызың. Аспанбек Шұғатаев емеспісің, оғланым отқа түсер отан үшін. Шыныммен сол Аспанбек болсаң егер, айтпайды ағаң бүгін кетарысың. Мұсаның құлындай жаяу мұса армандаған жығылмай мақсатыңа жетарысың. Себебі сен айтыстың жұлдызысың, биікке бағытталған бет алысың. Жүрсіндей археолог 35 жыл қазбалап тапқан қымбат металысың. Білеміз бар екенін күшің қанша, алмассың деп ойлаймыз қысым қонша. Өзіңмен бір айтысу арман еді бауырым, шымшық қойшы түсім болса. Ассалаумағалейкум аспан қаржас, біз саған сәлем бердік мұсылманша. Мықтының мылтығынан өлген артық, қулардың қақпанында қысылғанша. Абадан арманым жоқ демеуші мед, арыстан алқымында тісім қалса. Halalay ей Ақсуатқа Аспанбек келді деп, Тарбағатай түгелдей шулаған, Байзақовтан бері де баяндаңы, ей дәл мұндай жақсақын тумаған. Қош келдің елге Аспанбек, шылқытып маңдайын сулаған, арлы жігіттің бірісің, ей арсыздың жолын ай қумаған. Ешкімге тимеген зияны, менсініп жемейтін мияны, батасы мәшһүр жүсіптей ғарышқа жеткен қиялы,
бесігінде тербеп өсірген Естайдың сырлы күйәні. Айтысқан кезде автомат жаңылмайтын шаппа-шап, жайшылықта жанның ұяңы, аспан мен жердің арасы, Аспанбек деген есімге емін еркін сияды. Айдайым, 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 айдайым. Ау, мен сол баяғы Аспанбек. Басымды бәске тігейін. Ерке жирендей сен шапсаң, мен де осы өңірдегі елік жиренге мінейін. Жүрісіндей археологтың 35 жыл іздеген металы деп сөйлесең, қалай мұныңа күлейін, айналайын ағайын, кетәрі боп жүргенше, мына отқан халықтың металы боп жүрейін ай. Ау, абысыміллә сөз басы. Ал бізде кірдік майданға, ақын боп жырлап өтейін, әкім боп түспей сайлауға. Бақ кетеді байдан да, дақта болады айдан да. Атадан туған азамат Аллаға қолын жайғанда, жұртының тілер бақытын жүрсе де басы қаймаңда. Қарда қазаққа бір сәлем, алып тарбаға тайданда. Хатын қалмаған тас бар ма, атын қалмаған сай бар ма? Арқадан жеттім асығып, өзіңдей жұмақ жай бар ма? Ассалаумағалейкум, алтаталы арғыннан тоғыстан балы Найманға. Ау, шығыстан атса күліп таң, жыланды да жылытқан. Суырларда үйірін патшалық құрып шұбыртқан, патша балығын көргенде патшаның өзі құныққан. Төріне келген мейманның туған жеріне айналған, текті жұрт едің ұлықтан. Қозы көрпештің өзі атын суарып тыныққан, Ақсуатты көргенде Ақбаянын ұмытқан. Өлең айтса Ринатқа, қол соғасың шулапта. Менде біреудің баласы ақын жалғыз тумақ па? Мағанда ұрып қолыңды, айналайын ағайын көңіліңді құрғатпа. Биыл тағы да кеп қалдық, былтыр келіп ек бұл жаққа. Сол үшін алғыс айтайын тас текейіп дулатқа. Елім үшін туылған айналмай жасы тулаққа, шүкір етіп қояйын, ұлан бұландай жомарттар бар екен әлі бұл жақта. Келіп жатқан жеріміз Биборанбайдың ұлысы, би атамыздың болыпты, қолында дайын шоқпары, аузында дайын ұрысы. Мәмбет деген інісі, қызыл кеңірдек болатын тойда кетіп тынышы. Сау тұрғанды сындырып кетеді екен бүлдіріп оңға баспай бірісі. Ағасының қолында шығынның кіріс шығысы. Биборанбай ағасын шаршатқасын мұнысы. Шақырып алып Мәмбетті шытынап сабыр шынысы. Тойды тыныш өткізсең, ат шапаныңды берем деп және бар алтын күмісі. Келісіпті екеуі қалай болады деп жүрісі. Ертеңгі той жақсы өтіп, ортаймапты ырысы, көз түгілі құлақтың қанып қайтыпты құрышы. Той біткенсің түніші, ағасына кеп інісі, ат шапаным қайда деп сөзінің жатып тегесі. Сонда Боранбай бабамыз, сен тойда жанжал шығарсаң, дүниеңнің тағы бір құлар еді бұрышы. Ат шапаның өзіңде қалған жоқ па дұрысы, депті бидің ұлысы. Мәмбет өкініп қайтыпты бос қалғасын ыдысы. Қарсыласыма ағайын көшейін сөздің дұрысы. Жүрген жерін шулатқан найзадан өткір тіліші. Осы Ринат Мәмбеттің емес беген туысы. Депутаттармен қырқысу, министрлермен жұлқысу айтыстағы бар жұмысы. Әкімдерді шетінен қуалап жүріп сабайтын онамай қалса бірісі. Жүгең жейді таяғын қалай ет деп мұнысы.
Ne de bolsa hoş geldin. Karlandardın teresi, arlandardın serisi, altı tarmak mı yüzü, Altaydın ger boğusu, cavdan kaytıp görmegen Kabanbay'den kalaşı ay. Kılıç bolsan şapkaysın, kalkandan kaytıp attayısın. Biz bugünkü kökjaldar tizginingdi tartkaysın. Yerдің құнын түсірмей, елдің жүгін артқайсың. Оқтаулы мылтық дегенмен жай адамды атпайсың. Халқын жеген құлдарды табанға сап таптайсың. Құдай білет сен өміріңде бөлмеңді кешке тапқанда жеңгемді ғана мақтайсың. Ал кезегіңді берейін, тағы кімнің басына ит терісін қаптайсың. Авал баста десе бастайық. Сабыр қылайық, саспайық. Қылыштан өткір қызыл тіл, кезегім келсе қашпайық. Ермановтың металын оттай ыстық өлеңмен бір ерітіп тастайық. Шулатсам да қай жерде Аспанбекжан кезім жоқ, ала жіптен аттайтын. Мен Аспанбек емеспін, тарихты түгел жаттайтын, спонсорларды мақтайтын. Ринат деген атым бар, Азамат деген затым бар. Жайшылықта ешкімді бетінен қағып атпайтын. Ей Аспанбек өренім, арқалы арған мен едім, арғымағыным сен едің. Мен сені алғаш көргенде қос құлағың қалқайып, екелі ерінің салпайып, ентігіп жүрген ер едің. 13 жасыңда ағалап, қасымызға кебедің. Айтыстың жарық жұлдызы өзіңдей болсам деп едің. Бетіңнен қақпай сол кезде өссін деп едім беделің. Ал сен беделің өскен соң көзіндей болмай көненің. Алтын домбыраң болғанда, Нұр Отанға барғанда, әкімнен пәтер алғанда ештеңе де демедің. Өтірік болса өзің айт, Аспанбек сонда не дедің? Еліңнің жайын айттың ба, кредитке қамалған? Жеріңнің жайын айттың ба, Қарақытайға тоналған? Тіліңнің жайын айттың ба, қос тіл қысып зарлаған? Дініңнің жайын айттың ба, бахавистер қаулаған? Ұлтыңның жайын айттың ба, жоқшылық талай жалмаған? Жұртыңның жайын айттың ба, Астанада отырған үкімет күнде алдаған? Есіңде болсын Аспанбек, елден ақын шықса егер ешқашан жасып болмаған. Мынау менің ұлым деп, құлдыраңдаған құлың деп, алақан соғып сол кезде ағайын туыс қолдаған. Алдына барса төренің, елдің мұңын айтам деп, есі дұрыс өлеңді ентікпей ақ жолдаған. Айналайым бауырым, май демессің ірісің. Баяннан шыққан батырсың, сондығың менен ұлысың. Ескертіп саған айтайын, елдің сөзін сөйлесең, тарылмасын тынысың. Өлшеусіз сенің көлемін, WhatsApp'тан мәлім өлең, шырайлы елің шығысың. Аузың көпіріп айтқанша әрбір ауылдың қуысын. Ақиқатты айту әрқашан күнделік болсын жұмысың. Егер олай қылмасаң, бауырым өзің айтқандай, Аспанбек атың құрысын ай. Ол рас дұрыс айтасың. Өмірден талай дейді өткен. Аспанбек атым құрысын, сөзім болмаса түйдектен.
әкімдерге не айттың деп, халқыңа нені айттың деп, мағанда сөзін жиілеткен. Мен Аспанбек деген ініңмін, Павлодарда тұрса да орысқа найза түйреткен. Әкімді мақтап көргем жоқ, ол емес көңіл күйреткен. Айналайын Іреке, мен жайлы жақсы сөйледің. Үйдеппен және бүйдеппен, оның рас, мен сенің бірініңмін ағасы. Сөздері болған түйдектен, осы айтысқа шыққанда шапаныңды да кимеппем. Сондықтан да ағасы, мен келмеймін ғой бүйректен. Не айттың деп отырсың, өзің ринат емес пе, қалай сөйлеуді үйреткен ай. Аға іні дегенің жарасып жатса күнмен ай. Тарих айтады дейсің бе, отсың бе әлде тыңдамай. Атамның басын айтам ба, Ақсуатты жырламай. Сөздің майын асатсам, Молдабай қажы Меккеден тәбәрік қылған құлжадай, құрмадай. Бағалы болсын сөздерің, кешегі Тұржан Сұлудың құлағындағы сырғадай. Тұра тұршы кішкене Түгелбек ағам мінетін белсебет құсап зырламай. Қасқыр ержан ұстаған қасқыр құсап туламай. Мен елімнің жайын айтамын, басқа не айтам жырламай. Елдің тарихын айтқанда ойлап қалма деп бұлғалай. Айналайын Іреке, өкірейіп отсаң да өгіз мінген құлбадай. Құлатайын ринатты милат атқан құлжадай ай. Сұр жебедей зуладың сұртайдан қалған сарындай. Сөзден сасып көрмеген Сасан бидің жағындай. Тұлғалы ағам сен едің, Ыбырайымның асқары ту көтеріп шаңдатқан долан қара тауындай. Қожа келді батырдың 30 қалмақ мінгескен найзасының сабындай. Қызып сөйлеп көргәне қызара бөртіп ататын қызыл кесіктің таңындай. Ат тұяғын бояған елекенің сазындай. Атағы биік ағамен байтақтан озған бабырдай. Қақары тасты еріткен жасыл көлге айналған жалаулының ақ қарындай. Шатағы бірге жүретін Приозерныйдың шалындай. Қарландығын сұрасаң ерке жиреннің шаңындай. Күн түбіне жортқан бапан мінген шағырдай. Аңғалдығын сұрасаң құлақайдың қанындай. Малтыкөлдің арындай. Аға іні болғасын жара салсақ дұрыс ет, құйрықпенен бауырдай. Қырғын болып кетпесін жанайларды жандырған қырық иттің дауындай ай. Ау өмірін айтсам Рекенің, Реке тирім реперім. Сен мен жайлы бастасаң, мен де сол жаққа жетемін. Мен сені алғаш көргенде 9 жолдың торабы аягөз еді мекенің. Сері болам деп одан соң Серәлінің көрдің жетегін. Одан кейін ұстадың Ақсуатта туылған Сиязбектің етегін. Қасша бола боп жүргенде лап-лап еткен от едің. Одан соң жүрдің қасында Дәулеткерей көкенің. Кім ойлаған ағайын көшеде жүрген баланың көшелі болып кетерін. Ақындығыңа салғанда шырылдатқан сот едің. Быт-жыт қылып жырлайтын Майтуанның да нөкерін. Осы кезде ағайын Ринаттай ағама жөн болмай ма бұл жерде бір қол соғып кетерің. Сөзін жазып әндердің, мәтініне мән бердің, тіліңнің төгіп шекерін. Айта берсем барлығын 6 сағатқа кетемін. Осы менен тоқтайын, соза беріп не етемін. Бәрін айтта бірін айт, естрадан тіреп тұрсыңдар, есен тайба, екеуің ай. Сен мені отырмысың құлатқалы. Бар меді соншалықты қуаттағы.
Қоптырып ем қопаң ете қалып. Мынауың бір биікке тұрақтады. Мен біраз арқалансам шошып кетпе. Ессіз желдей далаға есіп кетпе. Сен өзі көп көшетін баласың ғой. Мезгілсіз сахнадан көшіп кетпе. Ринатты құлатам деп құлата алмай, айрылып абыройдан қашып кетпе. Отырсың баянменен теңестіріп, қайтесің жөнсіз жерде неге ысқырып. Одандағы аспанжан дұрыс сөз айт, шабыттың айдарынан желестіріп. Мен өзім ондай сөзді ұнатпаймын. Жырласам шығыстағы шуақтаймын. Халыққа өлеңімді сынатқан мен, ешкімге өз-өзімді сыбатпаймын. Асқақтама, Аспанбек, асқақтама. Асқақтаған адамды шыдатпаймын. Сонан соң маған өкпе айтып жүрме, берген серттен бас алып қайтып жүрме. Қырам жоям дегендер сенсіз де көп. Алам деп армандаған қайтып жүрде. Сондықтан түк сөйлегін тұрып қамай, ойларды айту керек сұрыптамай. Атыңызды Аспанбек қойған менен, жаныңа жаман ойды жуытпағай. Есіміңіз Аспанбек болған менен, жер басып жүргеніңді ұмытпағай. Айқай ай. Бауырым жетер енді мақтағаным, арасын айырайық аққараның. Олыра шапанымды беріп қойып, сен едің жүйрігімде баптағаным. Сен сол кезде шыммықты болған едің, талай жерде өлеңді толғап едің. Алтын домбыра алғанда алғашқы рет Нұр Отан жиынына барған едің. Сұмпайға сұлу боп көрінен деп сұр костюм шалбар сатып алған едің. Елдің сөзін осы ақын айтады деп артыңда үмітпенен қалған едім. Сен бірақ жұмған аузыңды ашпай келдің, басын ашып айтпақ түгіл бар бәленің. Шынымен ақын болсаң шатынама, талайдың қорқынышты аты ғана. Халықтың жағдайы жақсы болса, Ринат сахнадан бақырама. Оңып жатса оң солың егер бүгін, оқтаулы мылтығымыз атылама. Әй бірақ оны қатын аспан қайда, бұныкі тек желпінген заты ғана. 5 ғасырды түгелдей жинап алып, бір ғасырдан бір ғасырға қатынама. Афоризм сөздерді сайлап алып, аферизм жасама сахнада. Айқай еріккеннен айтпайды ешкім өлең, еріксем баяғыда ескіререм. Біздің жердің қойнауында қазына көп, мен түгіл менделейіп естімеген. Сайсанымда мұнай бар деген менен, жерімді Қытайлар кеп тескілеген. Өскеменде мырыш бар деген менен, тауымды корейстер кескілеген. Берекесіз байлықты не қылайын, ар кетсе қалтама 5 түнеген. Қабанбай қорғап берген барлық жерді бау-бақша қылып қойдық ешкі жеген. Айқай санаңа
сіңдірейін дерек бүгін, оғарсың бар болса егер зеректігің. Мен саған осы жерде үйретейін, Нұр Отанда қалай сөйлеу керектігін. Қызыл тіл көсек балса от қызады, шындықтың болса дағы көп тұзағы. Білмеймін қашан дұрыс жұмыс істейді, қашан дұрыс істейді екен нұрлы Қазақстанның епті заңы. Менің біздің үкіметке сұрағым көп. Алдымда тұрса дағы от тұзағы. Неге біздің жерімізді халықпенен санаспай шетелдікке сатқызады? Неге балық аулатып тек шенеунікке, арқарды тек байларға атқызады? Негіздемей миллиард жеген қашқындарды боқтап отқан баланы тапқызады. Неге біздің қазақты менсінбейді? Ылғи екінші сортқа жатқызады. Үкіметке ескертемін бүйте берсе, ашу болар халықтың қатты зары. Қайда айдаса солай жүре беретіндей мал болып кеткен, мал бола қойған жоқпыз, малға айналып кеткен жоқпыз әлі. Айқай ағау, ай ай. Айналайын Аспанбек, естігін келсе естіп ал, талайда жерді шулаттым. Ұрпағымын үйткені зар заманды жырлаған Бабатайұлы дулаттың. Санаңа құйып салып ал, өлеңімде бәрі бар. Тыңдасаң сөзін ринаттың. Күлдір-күлдір кісінетіп күреңді мінермін күн қайда деп сөйлеген кешегі ақтан бердідей ұлғайда. Әкім біткен халыққа дем беретін күн қайда, шығысымның жолдары жөнделетін күн қайда. Бір құдайдың заңына бағынатын күн қайда, жағымпаздың аузы жабылатын күн қайда. Бар ақшаны арқаға әкетпейтін күн қайда, Астана емес ауылды жетектейтін күн қайда. Маған үндеме дегенмен онысын Ринат тыңдайма. Сабаса да айтамын, қамаса да айтамын, бата тиеді көп жай Шымбайға. Біз зарлағанмен бірақта үкімет әрекет қылмайды. Әй үкімет, үкімет, барлығыңа шүкір ет. Көңілдің көп қой күмәні. Неге тонап жатырсың атадан қалған мұраны? Біздің қазақ момын жұрт, жүрегінде иманы, қолында бар Құраны. Қанша тарлық көрсе де ол сабырлық қылады. Ал енді жерін сатсаңдар, айғайлап сыртқа шығады. Сол кезде сенің милицияң автоматпенен қуады. Атқанын атып тіресін абақтыға тығады. Қайсың көтересіңдер осындай болса күнәні. Мен айттым жатыр екен деп қыла бермеңдер кінәні. Қазақ деген ұлтымыз ұлтарақтай жер үшін бұрыннан болған ұраны. Жем үшін емес біздің ел, атамекен жер үшін өлгенше тұрады вай. Ау, аферист дегеніңіз сұмдар шығар. Немесе дүние дейтін құлдар шығар. Нұр Отанда ештеңе айтпадың деп ол деп ол деген өтіп кеткен жылдар шығар.
Елімнің жайын әлі мен айтамын, әлі де алдымызда күн бар шығар. Ал сен болсаң шырылдап шындық айттың, рекең аттың басын бұрған шығар. Өзіңе анау тұрған Нұр Отанда, көзіңе бір түрлі болып тұрған шығар. Мен емеспін ағасы тарқарысы бардың тауығы. Кітап жаттап алғам жоқ ініңнің сондай дарыны. Үйткені менің арғатам Бұхарадағы бұхарлар арғымақтай арыны. Мен саған қарсы шықпаспын, тіл болса да қаруы. Үйткені мен үшін ағасы Тарбағатайдан төмен емес қой. Ағаларымның қадірі, ал Ринаттай ағамыз бізді аямайды екен ғой. Болсақ та өз бауыры, Тоқабай ұсап отырсың, сәнге сабайтын сарыны. Алтай Тарбағатайым, алтын тамыры күллінің, әр тасында бір аңыз ақтарып сөйлер күнбігін. Туралықтың тұмары, Бесбайыстың ұраны, Биборанбайдың тұрағы, бектен жұрттың